Облыста құрылыс жұмыстары жүйеліме. Жыл басынан бері қанша мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді, және құрылыс көлемі қанша миллиард теңгені құрайды. Осы орайда облысты құрылыс басқармасы 9 айлық қорытынды баспасөз конференциясын өткізді. Брифинг барысында бір қатар ақпарат таратылыпты. Әріптесім Сапар Жамал Оразбекова тарқатады. Жыл басынан бері облысты 480-60 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліп, құрылыс көлемі 136,9 миллиард теңгені құраған. Ағымдағы жылы құрылыс басқармасы арқылы сметалық құны 146,7 миллиард теңгені құрайтын 207 жобаға бюджеттен 67,6 миллиард теңге бөлініп, іске асырылып жатыр. Жыл соңына дейін 150 нысан ел игілігіне тапсырылады деп жоспарланған. 21 жылы құрылыс басқармасы арқылы сметалық құны 146,7 миллиард теңге құрайтын 207 жобаға бюджеттен 67,6 миллиард теңге бөлініп іске асырылуда. Жылдың соңына дейін 150 нысанды тапсыру жоспарланды. Аталған жобалардың 131 нысаны нұрлы жер, 23 жұмыспен қамту, 17 ауыл ел бесігі және 35 өзге де бағдарламалар бойынша іске асырылуда. Құрылыс басқармасы тапсырыс беруші болып табылатын құрылыс нысанын құрылыс жұмыстарына 29,1 миллиард теңге бөлініп, жыл соңына дейін 22 нысанын пайдалануға тапсыру жоспарланды. Сондай-ақ, биыл жөндеуден өткен 11 нысанды қайта пайдалануға тапсыру жоспарланып отыр. Бүгінде 5 мектеп пен 1 жапсырлас ғимарат қолданысқа берілсе, енді 3 мектеп пен 3 қосымша ғимараттың құрылысы бітуге жақын. Ал нұрлы жер бағдарламасы аясында жалпы ауданы 313,8 мың шаршы метр немесе 76 көп қабатты үй салынуда. Оған 21,9 миллиард теңге бөлінген. 21 жылы барлық бюджет қаражат есебінен жалпы ауданы 313 шаршы метр немесе 76 көп қабатты үй салынуда. Оның ішінде 39 жалға берілетін, 37 кредиттік. Ағымдағы жылы тұрғын үй құрылысына 21,9 миллиард теңге бөлінді. Бүгін күнге облыс бойынша коммуналдық тұрғын үй қорынан пәтер алу кезегінде 33,460 адам тіркелген. Тұрғын үй кезегінде тұрған адамдарды баспанамен қамтамасыз ету мақсатында биыл бюджеттен есебінен 1402 пәтерлі 30 арендалық және 1500 пәтерлі 20 кредит тұрғын үй жыл соңына дейін тапсырылуы күтілуде. Брифинг барысында айтылған тағы бір ақпарат. Жыл басынан бері 1526 пәтерді құрайтын 27 көп қабатты үй ел игілігіне берілген. Ал салаларға тоқтала кетсек, спорт саласындағы 11 нысанның құрылысына 2,7 миллиард теңге қарастырылса, жетеуі жақында тапсырылады. Бүгінде Байзақ пен Мерке аудандарындағы 2 дене шынықтыру ғимараты игілікке жарап тұр. Сол сияқты 11 медициналық мекеменің құрылысына 16 миллиард теңге жұмсалмақ. Жуық арада 4 нысан науқастарды қабылдап бастамақ. Сапар Жамал Оразбекова, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.